Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы айнымалылар қасиеттерін анықтауға арналған тіл құралдары. Дәрістің мақсаты мәпілі жүйелік пакетіндегі айнымалылар қасиеттерін анықтауға арналған тіл құралдарымен танысу. Мәпілі тілі ортасында есептеулер мен түрлендірулерді басқарудың маңызды құралы асуме процедурасы және оған қатысты бір қатар құралдар болып табылады. Процедура мына көрсетілгендей үш кодтау форматына ие. Және PG қасиеттерімен берілген XG мәпілі өрнектерін немесе идентификаторларды айқындауға, яғни олардың арасындағы белгілі бір қасиеттермен қатынасты орнатуға мүмкіндік береді. Процедураның үшінші форматы XG өрнегіне PG қасиетін беретін қатынастарды анықтайды. Мысалы, қарапайым, бірақ өте жиі қолданылатын асуме процедуралары, шақырулары X оң болған кейбір X айнымалысы үшін теріс емес нақты тұрақты болу қасиетін анықтайды. Асуме процедурасы бойынша берілетін қасиет пассивті болып табылмайды. Және ұқсас қасиеттерге ие айнымалыларды құрайтын есептеулерді немесе өрнектерді түрлендіруді орындау кезінде мәпіл тілімен тиісті түрде өңделеді. X айнымалыға таңылған қасиеттің бар болуын EBOT процедурасын шақыру бойынша тестілеуге болады. Ал X айнымалысына қосымша қасиеттерді additional процедурасын шақыру бойынша беруге болады. Мәпілі тіл құралдары сандық немесе символдық сипаттағы қарапайым және күрделі мәліметтер типімен жұмыс істеуді қолдайды. Мәпілі объектілеріне әртүрлі амалдар қолдануға болады. Сандарды қосуға, азайтуға, көбейтуге және бөлуге, жиындарды біріктіруге, қиылыстыруға, айырымын табуға және тағысын тағы сияқты. Мәпілде үш операция қолжетімді. Унарлық, бинарлық және операндсыз. Унарлық операцияны беру үшін бір операнд жеткілікті. Мына жерде кестеде унарлық операциялар берілген. Унарлық плюс, унарлық минус, яғни сан таңбасын немесе айнымалының таңба белгісін өзгерту. Факториал, тізбекті құру, логикалық терістеу, бейтарап операцияны қалыптастыру. Нақты санды сипаттауда бүтін бөлігін бөлшек бөлігінен ажырататын ондық нүкте және метка белгісі. Бинарлық операциялар екі операндқа қолданылатын нақты әрекет. Мына жердегі кестеде бинарлық операциялар мен олардың сипаттамасы берілген. Қосу, азайту, көбейту, бөлу, яғни екі санға қолданылатын амалдар. Дәрежеге шығару, тізбекті тұрғызу, функция композициясы, қайталамалы композиция, бейтарап операция, өрнек ажыратқышы, конкатенация, ондық нүкте, диапазон, меншіктеу, кіші, кіші немесе тең, үлкен, үлкен немесе тең емес, функцияны құру. Жиындарды біріктіру, жиындар айырымы, жиындардың қиылысуы, типті хабарлау, логикалық және, логикалық немесе, модуль бойынша есептеу, коммутативті емес көбейту. Осындай бинарлық амалдар бар. Және мәпілде операндсыз үш операция бар.
Олар сәйкесінше алдыңғы есептелген үш өрнекке сілтеме жасайды. Яғни, осыған дейін қандай өрнектер орындалса, соларды қайтадан орындауға сілтеме жасалады. Жоғардағы кестеде бізге онша көп таныс емес үш операция. Композиция, қайталамалы композиция және бейтарап операция. Яғни, манағы кестедегі біз басқа программалау тілдерінде кездесіп жүргендерімізден бөлек, бізге таныс емес үш операция екен. Сонымен композиция, қайталамалы композиция және бейтарап операция. Енді композиция операциясы екі функция композициясын құру үшін қолданылады, яғни күрделі функцияны алу үшін. Және оның операндылары функция аттары болуы керек. Мына жерде мысалдан қарап отырғанымыздай, x-тің натурал логарифмінен синус функциясын аламыз, яғни күрделі функция алып тұрмыз. Логарифмдік функцияда біз синус функциясының аргументі ретінде болып тұр. Яғни біз жаңа тұтқындай операнд. Сол сияқты EVAF арқылы жазуға да болады. Натурал логарифм пиден синус функциясын аламыз. Біздің бұған дейін қарастырғанымыздай, сонымен мына әріптердің үлкен кіші болуы, яғни реестрге мэплі сезімтал деп айттық. Пи үлкен әріппен жазылған жағдайда оның мәнін 3.14-ті қабылдап, бізге есептеу нәтижесін көрсетеді. Ал жоғарыда кішкентай әріппен жазылған кезде ол кәдімгі өрнекті жазу ретінде алынып, пи шығады. Сол сияқты пидің өзінің грек символымен жазылуын қолданған кезде де бізге оның сандық мәні арқылы есептелген мына жердегі шама көрсетіледі. Енді қос құлақ операциясы бірінші операндысымен анықталатын функцияның қайталамалы композициясын құру үшін қолданылады. Мысалға f от x функциясынан f функциясы, одан тағы да f функциясын анықтау. Бұл операцияның екінші операндысы композицияда функцияның қайталану санын көрсететін натурал сан болуы керек. Мына жерде мысалда 3 дегеніміз ол синустың композицияда 3 рет қайталануы. Яғни синус x-тан синус, одан тағы да синус функциясын анықтаймыз. Экспонент қызметші сөзі арқылы болғанда да міне синус x-тан синус, одан тағы да синус табу бізге анықталып тұр. Сонда сияқты пи бөлінген 2-нің да синус мәнін алу үшін. Бұл жерде бізде жаңағы пи бөлінген 2-нің сан мәнін есептеп жіберіп барып беріп тұр нәтижені. Мына жерде пидің әртүрлі жазылу форматындағы нәтижелері шыққан өрнектердің. Қайталамалы композиция шығару облысында жоғарғы индексі оның композицияда қайталану санын көрсететіндей функция атауы ретінде бейнеленетіне назар аудару керек. Expanded командасы оны ашады және функцияны қолдану тізбегі ретінде сипаттайды. Қайталамалы композицияны функцияны дәрежеге шығарумен шатастыруға болмайды. Мысалға синус x-тің 2 дәрежесі өрнегі синус x көбейтілген синус x көбейтінсін сипаттайды. Және шығару облысында мына синус x-тің квадраты түрінде бейнеленеді. Ал синус x-тан қайталамалы 2 рет композиция алатын болса, онда синус x функциясынан синус табу түрінде анықталатын қайталамалы композицияны аламыз. Мысалға қарап отырсаңыздар, жаңағы айтып отырғанымыздай, 2 дәрежеге шығару менен композицияны алу екеуінің айырмашылықтары бар екеніне назар аудару керекпіз. Мэплі жұмыс жасайтын қарапайым объектілер, сандар, тұрақтылар және символдар деп айттық сонымен.
сандар бүтін, қарапайым бөлшек, радикал, жылжымалы нүктелі және комплекс болуы мүмкін. Бүтін сандар цифрының саны мэплде 2028 дәрежесіне дейін жіктеледі. Бүтін сандарға қарапайым арифметикалық амалдар және факториалын есептеу қолданылады. Яғни қарапайым амалдар қосу, азайту, көбейту, бөлу. Мэплі бүтін сандарға қарапайым амалдардан басқа спецификалық әрекеттер орындауға мүмкіндік беретін командалар жиынтығын ұсынады. Қарапайым көбейткіштерге жіктеу, айфактор, бүтін санға бөлгендегі санның бүтін, IQ және қалдық, RM бөліктерін есептеу, екі бүтін санның ең үлкен ортақ бөлік үшін табу, HCD, бүтін санның қарапайым болу-болмауын тексеру, және тағы басқадай командаларды ұсынады. Енді жаңағы айтып отырғандарымызға мысал келтіріп сақ, айфактор қарапайым көбейткіштерге жіктейді 54-ті. IQ ол 45-ті 7-ге бөлгендегі бүтін бөлік. RM 45-ті 7-ге бөлгендегі қалдық бөлік. Жаңа айттық, мына процент белгісімен белгілеген кезде алдыңғы жаңағы орындалған амалға қолданылады бұл жерде дедік. Сонда 7-ні манағы үстідегі қарап тұрғанымыз алдыңғы 2% белгісін қойатын болсақ, 45 пен 7-нің бүтін бөлігі 6, яғни 7-ні 6-ға көбейтеді мына жерде. Және одан кейін орындалып тұрған амал 45 пен 7-нің қалдық бөлігі, яғни 3-ті әкеліп қосады. Біз мана айттық, процент белгісіменен ол алдыңғы 2 амалдарды қатысты қолданып орындалады. Сонымен бұл 45 саны болады. AGCD және ASPRIM командаларының нәтижелері келтірілген. Радикалдар бүтін немесе бөлшек сандарды дәрежеге шығару, немесе олардан эскорта функциясы арқылы квадрат түбір табу, немесе сөт функциясы арқылы n-ші дәрежелі түбірді есептеу нәтижесі ретінде беріледі. Мэплде комплекс сандармен жұмыс кезінде оның жалған бөлігінің бірлігі үшін итеракция қолданылады. Комплекс сандарға да барлық арифметикалық амалдар қолданылады. Комплекс санның нақты және жалған бөліктерін алу үшін мэплде екі функция қарастырылған. Комплекс санның нақты бөлігі үшін ре және жалған бөлігі үшін м. Комплекс санның аргументін аргумент функциясы көмегімен есептеуге, ал комплекс түйіндес санды conjugate функциясы арқылы тұрғызуға болады. Мына жерде мысалда осы функциялардың аталған қолданылуы мен орындалу нәтижелері көрсетілген. Біздер білеміз, командалық жолда нәтижелер көк түспенен шығатынын. Мэплде қос тырнақшаға алынған символдардың кез келген жиыны жолдармен жұмыс жасауға болады. Жолдағы символдар санын length командасы арқылы есептеуге болады. Жолдарды конкатенация операциясы немесе cut функциясы көмегімен біріктіруге болады. Яғни екі жолдық мәліметті бір-біріне қосу. Мэплдегі өрнектермен байланысты маңызды операция ол меншіктеу. Оның синтаксисі көрсетіліп отырғандай айнымалыға меншіктейміз өрнекті. Айнымалылар деректердің мэплі қолдайтын әр түрлі типтермен жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Біз білетін бүтін, бөлшек, жылжымалы нүкте және жолдық типтерден басқа аналитикалық түрлендірулер жасау үшін қажет типтердің көптеген жиындары бар. Функция, индекстік мәліметтер, жиын, дізім, қатар, өрнектер тізбегі және тағы да басқа типтер. Үнсіздік бойынша мэплде айнымалы символдық типті айқындайтын символ типінде болады және оның мәні өзінің атауы болып табылады. Яғни мына жерде қарап отырғанымыздай M айнымалысы үшін оның мәні сол өзінің атауы M болып тұр.
және типін табу үшін OTAPM деген кезімізде бізге символ деп шығарады. Яғни үнсіздік бойынша символдық типте болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.